Ассалаумағалейкум. Еліміздің басты арнасының тікелей эфирінде түскі жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Алдағы 3 жылдықтың бюджет көлемі 1 желтоқсанға дейін дайын болады. Бұл туралы парламент сенатының жалпы отырысында ұлттық экономика министрі Ерболат Досаев мәлімдеді. Курстың жиі ауытқуына байланысты бюджетті бекіту мерзімі кейінге шегерілуі мүмкін деген қауіп болатын. Себебі долларға қатысты нақты көрсеткіштер жоқ. Процесс будет. Ашығын айтайын, қазірде қаржылық көрсеткіштер нақтыланбады. Соны бекіту үшін ұлттық банкпен бірлесе жұмыс жүргізілуде. Өз есебіміз бойынша келер айдың басында бюджетті дайындап, парламентке ұсынамыз. Қазақстан жаһандық инновациялық хабқа айналудан мақсат етіп отыр. Бүгін Астанада осы тақырыпта арқау еткен халықаралық форум өтті. Дәл қазір Тәуелсіздік сарайында өтіп жатқан ауқымды шараға әлемнің көптеген жетекші елдерінің 1500-ға жуық білікті мамандары келіп қатысуда. Сондай-ақ аты халықаралық қауымдастыққа кеңінен танылған 40-тан астам сарапшы да келген. Олар өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп, жас инноваторларға бағыт-бағдар беруде. Форум аясында өткізілген байқауда 150 стартап жоба ішінен үздіктер анықталмақ. Оның жеңімпазына 25 000 ақш доллары беріледі. Ұсынылған барлық IT технологиялар күнделікті тұрмыста қолданылатын заманауи жобалар. Бұдан бөлек, іс-шара шеңберінде жас ғалымдар арасында да өзара мықтылар анықталып, бас жүлде иесіне 7,5 миллион теңге тапсырылатын болады. Ал Жапонияның Окинава аралында өткен форумда 35 елден келген ақпараттық коммуникация және IT технология саласының мамандары хакерлік шабуылдарға қарсы тұрудың жолдарын қарады. Ел премьері Синдзо Абэнің айтуынша, әсіресе 2020 жылы Токиода өтетін Олимпиада ойындары қарсаңында киберқылмыспен күресті күшейту маңызды. Айта кетейік, хакерлік шабуылдар АқШ, Германия, Қытай секілді алыптардың өзін әбігерге салып отыр. Киберқылмыстардың салдарынан әлем бойынша жыл сайын 500 миллиард доллар алаяқтардың есепшотына түседі екен. Сондықтан ресми Токио әлемді жайлаған қылмыспен дізе қосып күресуді ұсынып отыр. Конференцияны қорытындылай келе, киберқылмыспен күресте халықаралық ынтымақтастық керек деген тұжырым жасауға болады. Жапония үкіметі Олимпиада және Паралимпиада ойындары кезінде ақпараттық шабуылдарға төтеп беру үшін сенімді жүйе жасайды. Ал Еуропа және Африка елдерінің басшылары босқындар мәселесін бірлесе шешу үшін Мальтада кездесті. Валетта қаласында өтіп жатқан саммитте Еуропаны жайлаған көші-қон дағдарысынан шығу жолдары талқыланды. Мальтада да Италия мен Грекия сынды келіншектер нөпірін қабылдау орталықтары бар. Сондықтан Еуропа елдерінің басшылары Африка мемлекеттерінде жаңа жұмыс орындарын ашуға жәрдемдеспек. Ал қарақұрлықтан келген студенттерді Еуроодақ елдерінің жоғарғы оқу орындарында оқытпақ. Есесіне Африка құрлығының басшылары азаматтарының заңсыз қоныс аударуына тыйым салуы шарт. Біздің басты мақсаттарымыздың бірі заңсыз көші-қонның негізгі себептерін анықтау. Бұл бізге тығырықтан шығудың жолын көрсетеді. Біздің міндетіміз адамдар өз дегені жету үшін өмірін қатерге тігуіне жол бермеу. Ресми Пхеньян Оңтүстік Кореямен байланысын жақсартуға ниетті. Солтүстік Корея басшысы бұл ойын Қытай коммунистік партиясының орталық комиссиясы төрағасымен кездесуінде білдірді. Айта кетейік, екі ел араздығы өткен ғасырдың орта тұсында болған Корей соғысынан кейін тұтанған еді. Ал 2010 жылы солтүстік кореялық Чхонан кемесі суға батып кеткен кезде қарым-қатынас тіптен ушықты. Айта кетейік, Қытай тарапы солтүстік Кореяның бұл шешімін құптап отыр. Ал бейбітшілік пен келісімнің қазақстандық моделі көпке үлгі болып отырғаны рас. Бұл ретте Қазақстан халқы ассамблеясының рөлін айрықша атап өтуіміз керек. Бүгін Елордада қоғамдық институттың 2-ші медиа форумы шымылдығын түрді. Оған әлемнің қиыр-қиырынан келген жүздеген бақ өкілдері қатысуда. Форум аясындағы сессиялар барысында журналистиканың қоғамдағы тыныштық, тұрақтылықты нығайтудағы рөлі мен ақпарат жеткізу тәсілдері талқыланды. Жиында блог саласын қадағалайтын орган құру мәселесі көтерілді. Себебі қарапайым жұртшылық қазір теледидардан гөрі ғаламтор желісіндегі ақпараттарға көбірек мойын бұрады. Я, например, как человек, представляющий профессиональную журналистику, воспринимаю. Мен кәсіби журналистиканың өкілімін. Сондықтан мен блог саласы өз аккаунтын құрып алған халықтың пікірін білдіруге арналған бір топтар деп есептеймін. Қазір шынын айту керек, кейбір блогерлер өз репутациясын сақтай алмай отыр. Себебі әуелгі мақсаты ұмыт қалып, ақпараттық психологиялық соғыс жариялап жатады. Бұл дұрыс емес. Блогерлерге әділетті болу керек. Әйтпесе олар ешқандай сұранысқа ие бола алмайды.
Түс ауа форумның пленарлық отырысы өтеді. Оған журналистерден бөлек Қытай, Ресей, Түркия, Біріккен Араб Әмірліктерінің сарапшылары да қатысады. Форум аясында сондай-ақ бақ өкілдерінің фото көрмесі ұйымдастырылып, ассамблеяның 20 жылдық мерейтойына орай «Бір ел, бір тағдыр» кітабы таныстырылады. Қазақстанның тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы саласын жаңғыртуға алдағы жылдары қомақты қаражат қарастырылып отыр. Бұл мақсатқа биылдың өзінде 60 миллиард теңге бөлу жоспарланса, 2016 жылы 90 миллиард. Одан кейінгі жылдары 100 миллиард теңгеге дейін бөлу жоспарланған. Қаражат Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында бөлінеді. Сондай-ақ тұрғын үй секторын жаңғыртуға мемлекеттік емес және халықаралық қаржы ұйымдарынан қаражат тарту тетіктері де қарастырылып жатыр. Следует отметить. Бұл жұмыстар аясында біз отандық өндірушілерге басымдық беріп келеміз. Бүгінде насос, арматура, кәріздік құбырлар, су тазалау құрылғыларын өндіретін 42 компанияны анықтап қойдық. Сондай-ақ биылғының 10 айында жаңғырту жұмыстарының аясында 3020 жұмыс орны құрылып, 14 жылу қазандықтары мен 3 насос стансасын іске қостық. Атырау облысында орналасқан құс фабрикасы толық қуатына шықты. Енді онда жылына 30 миллион жұмыртқа өндіріледі. Жобалық құны 680 миллион теңгеден асатын кешен индустрияландыру бағдарламасы аясында іске қосылды. Фабриканың басты артықшылығы тауықтарға керекті жемді өздері дайындайды. Сағатына 5 тоннаға дейін жем шығаратын германдық технология кешен қажетін толық өтеп тұр. Бұл өнімнің өзіндік құнын арзандатуға ықпал етіп отыр. Мысалы, қала базарларында 10 дана жұмыртқаның құны 200-220 теңге болса, мұнда небәрі 130 теңге. Қазірдің өзінде облыс нарығынан өз орнын алған кешен келешекте шаруашылықта кеңейтуді жоспарлауда. Жоба бойынша тағы екі тауық қора салынып, жем дайындау цехының қуатын арттыратын боламыз. Сол кезде өнім екі есе артып, жылына 60 миллион дана жұмыртқа дайындауға мүмкіндік туады. Ал Шығыс Қазақстан облысының Тарбағатай ауданында Нұрлы жол бағдарламасы аясында жаңа көпір пайдалануға берілді. Көктүбек ауылындағы жаяу жүргіншілерге арналған аспалы көпірдің ұзындығы 44 метр, ені 4, биіктігі 5 метр. Тұрғындар ауылымыз Сан-Францискоға ұқсап қалды деп ризашылықтарын білдіруде. Нысанды салуға аудандық және облыстық бюджеттерден 33 миллион теңге қаражат бөлінген. Базар өзені тасқанда оң жағалауда тұратын оқушылар апталап сабаққа бара алмай қиындық көретін. Енді жарты ғасырлық ауыртпашылық артта қалды. Келесі жылы бұл ауылға 80 орындық жаңа мектеп салуда жоспарланып отыр. Қиын болатын. Етік киіп өтетінбіз ылғи. Атқа мінетінбіз. Е, трактормен өтетінбіз. Оның бәрінен құтылдық енді. Е, көпір салғандарыңызға көп рахмет. Бұлдағы ең үлкен мақсат мына елбасымыздың үлкен мына тапсырмасы бойынша мынау шетте жатқан мынау шекара жатқан ауылдардың бәрін біз тұрақтандыруымыз керек. Балабақшасын ашып беріп жатырмыз, жаңағы жолдар жасап беріп жатырмыз. Сол себептен қазіргі ауданымызда бізде қазір тұрақтылық пайда болды. Бұрынғы көшіп кеткендер қаладан, мысалы Семей қаласынан келіп, осында көшіп келіп жатқан жағдай жатыр. Өскемен қаласынан көшіп келіп жатқан жағдай жатыр. Алматы қаласынан көшіп келіп жатқан жағдай жатыр. Неге? Бұл себебі соңғы кездерде үлкен мына ауылға көңіл бөліне бастады. Ақмола облысында браконьерлер маралдар мен еліктерге қырғидай тиюде. Бурабай ауданында өлі жануарлардың еті мен бастарын тиіп алып, астаналық нөмірлі автокөлікті тізгіндеген браконьерлер ұсталды. Оружие где? Вы лично убили 4 косули? Қолында аңшылық етуге берілетін арнайы рұқсат қағаз жоқ көлік жүргізушінің айтуынша, ол заңсыз жүкті тапсырыс бойынша Зеренді ауданындағы Дубрава аң шаруашылығынан алған. Қазіргі уақытта тапсырыс берген адамның аты жөні мен жабайы аңның кімге тиесілі екендігі анықталуда. Браконьерлер ұсталған кезде олардың көлігінде табиғатты қорғау полициясының қызметкері де болған. Ол өзінің күдіктілерді ұстамақ ниетте болғанын айтып ақталуда. Күдіктілердің көлігінде де сол үшін отырыптымыз. Алайда өз әріптестерін көргенде полицей көліктен түсуге асықпаған. Енді бұл іспен құқық қорғау органдары айналысып жатыр. Маңғыстау облысы Ақшұқыр ауылының тұрғыны Айшагүл Иманбаева үнемдеудің нағыз шебері. Зейнеткер қысқарып я жарамсыз болып қалған киім-кешекті еш уақытта лақтырып тастаған емес. Қайта өңдеп, одан жаңа дүние жасап шығарады. Мынау деген жаңа қызымның бұрынғы халатының қалдығы. Содан тігілген.
Мәселен, бүгін немересіне тозығы жеткен халаттан үйге киетін жылы шалбар тігіп берді. Жаңа киім киген кішкентай Нұрайдың қуанышында шек жоқ. Зейнеткер той жиындарда таратылатын жыртыс пен қалдық матаны да кәдеге жаратып отыр. Құрақ құрайды, телефонға қалта қапшықтар тігеді, әшекей бұйымдар жасайды. Тойларға қажетті шашуға, кәде сыйларға ақша шығармайды. Қалған мата киімнен ерекше дүние тігіп, сыйға тартады екен. Өзімді де өзіме де тиімді ерекше сыйлық алған қуаныш иесі де риза, дейді ол. Айшагүл апа осындай үнемдеудің арқасында біраз қаржының қалтада қалатындығын айтады. Мысалға үлкенде күрткілерді кішірейтіп беремін балдарға. Мынандай шынтақтары ойылып қалса, осы жерде жамын сатып берсе, вообще модный болып шығады. Сөйтіп барлық нәрсені үнемдейміз. Мүшілеміз келіншектер 50 мыңға көйлек алса, менің келінім бір 5 мыңға материалын алып, бір жақсы көйлек тіккен болсақ, оны 2-3 тойға 3 түрлі қылып переделді деп кигіземін. 40 мың бір адамның айлығы қалады сонда. Әзірге айтарымыз осы. Кешкі жаңалықтарымыздың уақыты 17:00.